Екі. Панапаса, глаза в мясо. Бәрінің әңгімесі реал менен баста. Бақытты болмасақ, бақытты сатып аламыз. Сосын бақытты ойлап, бақытты жарамыз. Чу. Бұл посылка бізде Қытайдан, Алиэкспресс сайтынан келді. Және де бұл бізде не десеңіздер, бұл бізде очки. Қандай очки? Зрение ға арналған, яғни бұл жерде линза салынбаған, бірақ та салуына болады, салуға болады. Міне, сондай очки. Бұл бізде Тараз қаласына қанша айда келді десеңіздер, 1,5 айдай уақытта келді. Көбісі міне 1,5 айдай уақытта келеді. Және де қанша бағасы қанша десеңіздер, 1800 теңгені құрады, 1800 теңге. Бұл бізде, мінекей, мынандай очки лер. Осындай анандай коробка да келді. Және де бізде, міне, мынандай қоңыр түсті және де оның ішінде сүртетін тряпка сы бар. Және де бұл размері, үлкендігі. Ё-моё. Міне, осындай очки. Былайынан қарасаңыздар, осылайынан тұрады үлкендігі. Осындай очки лер. Сапасы жағынан жақсы. Мынау темір, иә, ешқандай жері сынбаған, қатты, жақсы, прочный. Өзім сапасына негізі ырза болдым. Енді бүгін бізде осындай кішкене ғана тапсырыс болды. Және де бұл тапсырыс бізде очки деп. Және де осы видео көргендеріңізге рахмет. Лайк басыңыздар, коммент жазыңыздар, кемелді жерлері болса, айтып өтіңіздер, түзетеміз, дұрыстаймыз, жөндейміз. Не дейміз, амандықта жолыққанша, қош сау болса деп. Лайк басқандарыңызға рахмет, лайк бассаңыздар рахмет, көргендеріңізге рахмет. Кемелді жерлері болса, айтып өтіңіздер, түзетеміз, дұрыстаймыз, жөндейміз. Және де сау болыңыздар.